сәлем достар қалайсыздар қалай жағдайларыңыз сіздермен бірге кореяда тұратын мен құлпынай бүгін сіздерге тағы да жаңа бейнежазбамен келдім бейнежазбаның тақырыбын көріп тұрғандарыңыздай кәрістердің пәли пәли өмірі немесе құлпынайдың шыдамсыз болып кеткені қой мінезді құлпынайдан шыдамсыз мінезді құлпынайға ауысқаны жайында сіздерге айтатын боламын негізі барлықтарыңыз жақсы білесіздер корея десе біздің есімізге не түседі тез жылдам кәрістер түседі пали түседі егер де сіз бір ретте болсын кореяға келіп көрсеңіз немесе осылармен бірге жұмыс жасап көрсеңіз онда жақсы білесіз кәрістер өте шыдамсыз халық мен осында келгеніме 8-9 жыл болып қалып жатыр екен осы жылдың ішінде құлпынай нағыз кәрістер сияқты өзгеріп бара жатыр өзім де байқамай жатырмын өзгергенді. менің өзгергенді, менің мамаларым кейде айтады сен қатты өзгергенсің деп не қандай жағынан өзгерген десем бұрын бәрі мені көріп отырған мамама мамам әпке көріп отырса жақсы біледі мен үйдегілер мазақтайтын мені апамыз шәй ішіп алсын тиіспеңдер апамыз тамақ ішіп алсын отыра берсін деп мазақтайтын соншалықты мен бір тамақ ішкен асықпай бір өзім соңына дейін отырып шай ішетінмін көп жұтып шайнап отыра беретімін ал қазір құлпынай 5 минуттың ішінде барлық тамақты жеп тастауы мүмкін соншалықты бұрын мен қой мінезді шыдамды асықпайтын құлпынай болсам қазір нағыз шыдамсыз құлпынайға айналып бара жатырмын әрине ол менің қазір тұрған ортама өмір сүрген ортама байланысты деп ойлаймын жалпы барлықтарыңыз білесіздер ғой корея десе бірінші есімізге түсетіні ол бұлардың өте жылдамдығы сервистері өте тез кез келген сервисті жылдам ала аласыз бұлардың интернеті оу интернетін айтуға болатын шығар иә өте жылдам интернет кез келген қоғамдық орындарға барсаңызда интернет деген керемет істейді отырып алып кез келген киноңызды көрсеңіз де бола беретіндей жылдамдықта жұмыс істейді егер сіз барған кезде интернет істемей тұрса неге интернет істемей жатыр деп бәле болсаңыз болады деп айтайыншы негізінде кореяның өзінде де дәл осы тез тез халықтарының біреуі ол кенгидо және сеул қалаларында кореяның басқа қалалары ә, тегу пусан тежон сияқты қалаларында сеул сияқты жылдам емес менің ә, күйеуім тегудің адамы ата енеміз тегуден қыдыр келген кезде бізге Сеулге бірге барамыз ғой енемен ауруханаға барамын немесе қыдырып барамыз сеулге сол кездері бұл жақтың адамдары неге сонша қайда асығыс деп күледі және де енемнің маған бір айтқан сөзі мен сенмен екінші бір рет метромен Сеулге келмеймін деп айтқан неге деп күлсем сенің артыңнан жүр, еріп жүремін деп бүйрегім ауырып кетті деп айтады ғой сенің жылдам жүргенің соншалықты менің бүйрегім ауырып кетті деп Қа, айтпақшы, маған айтып жатырады мен инстаграмда кейде метрода адам көп деп салып жатамын ғой сөйтсем өзіңіздің көлігіңіз жоқ па неге көлік айдамайсыз неге үнемі қоғамдық көлікте жүресіз деген сұрақтар қойып жатады екен әрине көлік бар права бар кореяға келе салып бірінші праваны алған болатынмын бірақ машина айдай беремін бірақ сеулге емес сеулде біріншіден өте көп пробка екіншіден ғимараттарда парковка аз болғандықтан көп машинамен жүрмеуге тырысамын нағыз орнымен уақытысымен жұмыс істегіңіз келетін болса кореядағы ең жақсы қоғамдық көлік ол метро деп айтар едім иә айттым ғой жаңа бұлардың сеул мен басқа қалаларының ішінде де осы пали палидің айырмашылығы өте көп деп бір қызық айтайын жолдасым айтады жолдасым компьютерде футбол ойнағанды жақсы көреді осы айтады ғой тегуде ойнаған футбол мен сеулде инчонда ойнаған футболдың скоростьның өзінің айырмашылығы бар деп күледі соншалықты сеулде барлық нәрсе жылдам жаңа мен айтқандай интернет жылдам сервис жылдам бұлардың посылка келуі жылдам түнгі сағат 1159 бір тапсырыс берсеңіз таңғы сағат жеті болмай есігіңіздің алдында тұрады қарап тұрсаңыз бұл пали палидің жылдамдықтың жақсы жағы да жаман жағы да бар шығар әрине мысалға жақсы жағы клиент ретінде қонақ ретінде ана пали пали нағыз керемет жұмысыңыздың барлығын тез тез бітіресіз кез келген құжаттық жұмыстарды сонға барып халыққа қызмет көрсету орталығына барып немесе интернет арқылы кезге қандай құжатыңызды алғың келіп бес минут екі минуттың ішінде бәрі дайын болады иә yeah, барлығы жақсы әсіресе супермаркетке барған кезде төлем жасаймын деп күтіп тұрасыз ғой ана кассирлердің жылдамдығын көрген кезде ішімнен ана кассирлер аппарат па деп ойлап қаласың алмай тез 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 патыр пұтыр патырп пытыр патыр птыр істеп тастайды да қарап тұрып жаның ашып кетеді кейде клиент ретінде маған жақсы болғанымен ана кісілердің жұмыс істегенін көріп шынымды айтайын ба жаным ашып кетеді мыналар адам емес аппарат сияқты деп ойлайсың кейде бірақ қоғам солай жасайды адамды амал жоқ иә және де ақыры мен метроны айтып жатырмын ғой метрода бұрындары мен кореяда жүрген кезде алғаш кездері адамдар аз кезде жүруге тырысатынмын бірақ қазір мен енді жұмыс жасайтындықтан күнделікті жұмысқа барып келетіндіктен тура адамдар жұмысқа баратын кезде барамын қайтатын кезде қайтамын тамақ ешетін кезде тамақ метрода енді адамның көптігін бұрын негізі көшеде бір кәрісті иығыңызбен соғысып көт, кетсеңіз де сразу бірден кешірім сұрауыңыз керек ал енді метрода ой соғу былай тұрсын бір бірімізді кәдімгі от души итереміз ғой ақымызды алғандай бірақ ешкім еш нәрсе демейді апалар бар өткенде бір рет кейбір апалар анау орынды алу үшін жүгіреміз бәріміз сол орынға таласып жүгіреміз да бір апалар сумканы алыста тұрып лақтырады ғой орынға өзінен бұрын сумкасы жетеді барып отырайын мен бірінші келдім менің сумкам бірінші жетті деген кезде түріне қарап күлесің анаған не деген опытный тәжірибелі апалар бар енді көрсеңіздер күлесіздер точно әрине ең алғаш келген кезде сіздер таң оларыңыз мүмкін себебі европада басқа қалаларда біздің елде кәрістер сияқты шыдамсыз емес кәрістер сияқты жылдам емес біз асықпаймыз ғой қазір қайдам бірақ мен студент кезімде автобус ана жерде кетіп бара жатыр мен сабаққа баруым керек анау отызыншы автобусқа жүгіруге ұялатынмын жүгіріп автобусты тоқтатуға ұялатынмын как будто жұрттың бәрі маған қарап тұрған сияқты ал бұл жақта автобус ана жақта келі жатса да метро ана жерге кел жатса да жүгіресің кәдімгі жүз сексенмен жүгіремін деп айтуыма болады бірақ ешкім күлмейді ешкім қарамайды өйткені бәрі солай жүгіріп жүргендіктен үйреніп қаласыз жақсы жағы да жаман жағы да бар шығар жаман жағы адамның адамгершілігі жоқ болып кетеді екен деп айтайыншы себебі көшеден біреуден автобустың бекетін сұрай салсаң да көмектесіп жіберші деп сұрасаң не сұрасаң да сеулдің жастары оңайлықпен сізге жауап бере қоймайды өйткені бәрі папайы қолын тимей жатыр деп жауап бермеуге тырысады басқа әрине сеулдің басқа қалаларында мейірімді адамдар өте мейірімді сәл ауылды жерлеріне барып қалсаңыз ойбай асты үстіңе түсіп керемет мейірімді болады ал сеулде ондай мейірімділікті сервис ретінде клиент ретінде керемет мейірімділік танытады бірақ көшеде адам ретінде аналардың адамгершілігі жоқ па деп қаласың кейде барлығы әйтеуір асығып жүрген адамдар және де күнделікті өмірде осыншалықты асығып өмір сүретіндіктен менің өмірімнің қалай өтіп жатқанын кейде байқамай қалатын кездер болады жақсы жағы да жаман жағы да бар шығар иә егер сіз осында оқуға жұмысқа қыдырып емделуге келіп жатсаңыз мыналар неге сонша жүгіріп жүр неге сонша асығыс деп таң қалмасаңыз болады бірінші кезде әрине мен сияқты көп нәрсеге бірден үйрене алмауларыңыз мүмкін бірақ өмір сүре келе кәрістерден асып кетесіздер бұларға сіздер де кәдімгідей осыған үйреніп қалғандарыңыз соншалықты

кәрістерден асып мен сияқты жүз сексен градспен жүгіріп жүрулеріңіз мүмкін әр кәрістердің ойы бойынша әсіресе жастарының ойы бойынша әрбір минут секундтары ақша тұрады деп ойлайды бұлар кейде маған инстаграмда сіз осы барлығына қалай үлгересіз қарасақ больницада аудармада жүрмін деп айтасыз ек сағаттан кейін қарасақ достарымен кездесіп отырмын деп айтасыз тағы екі сағаттан кейін қарасақ отбасыңызбен серуендеп жүрмн деп айтасыз қалай үлгересіз деп айтады да бірінші айтамын метроның арқасында деп айтам өйткені метрода қалаған уақытыңызда қалаған жерге сол уақытта жеткізе қояды өйткені уақытымен жүретіндіктен екіншіден әрине барлығы да менің жүгіріп жүруімнің арқасы деп айтайыншы уақытты үнемдеуге тырысамын мен жүгіріп жүруім арқасында бір күнге аудармаға да барып үлгеремін ауруханаға кәріс тілінен сабақ та беріп үлгеремін отбасыммен тамақ та ішіп серуендеп те барлық жасап үлгеруге тырысамын уақытты үнемдеуге керемет мүмкіндік егер сіз кореяға оқуға келіп жатсаңыз оқу оқып жүріп жұмыс істеп мен үлгере аламын ба деп уайымдамаңыз үлгере аласыз еще как үлгересіз себебі түске дейін сабақ оқисыз түс қайта жұмысқа барып бір емес екі жұмысқа барып табыс табуыңызға да мүмкіндік болады және де бұл тағы пали пали тез тездің тағы бір жақсы жері егер сіз жұмысқа келіп жатсаңыз онда сіз бір күнде бір екі жұмыстың басын қайырып тастап табысты тез тез тауып еліңізге ертерек қайтуға да мүмкіндік болады ол үшін табыстың көзін таба білу керек уақытты үнемді жұмсай білу керек деп айтайын иә сеулден де басқа кенгидо сеулден басқа қалаларында жұмыс істейтін біздің отандастарымыз құлпынай не айтып жатыр деп күлуі де мүмкін өйткені ол жақтарда бұншалықты бір асығыс халықтар жоқ но именно сеулде кенидода тұратын біздің отандастарымыз мені жақсы біледі деп ойлаймын себебі барлығы сондай асығып жүргенін атады. егер де сіз кореяға келіп жатсаңыз осында тұратын болсаңыз өмір сүретін болсаңыз алдын ала хотябы бы дайын болып келіңіздер осындай бір асығыс өмірге тез тез өмірге және де осы бір жылдамдықтың арқасында бастысы әрбір минуттарыңыз ақша екенін ұмытпай әр минуттарыңызды үнемді жұмсауға табысты жұмсауға тырысыңыздар бастысы мейлі асығып жүре бірақ адамгершілігімізді ұмытпайық деп айтамын ал енді бейнежазбаның соңында айтатын болсам құлпынайдың неге сонша тез сөйлейтінін неге сонша жылдам екенін неге сонша шыдамсыз екенін сіздер мен айтпай ақ бүгінгі бейнежазбаы түсіндіңіздер деп ойлаймын қалжың аралас бейнежазба болды соңына дейін көргендеріңізге көп көп рахмет барлықтарыңызды жақсы көремін бастысы уақыттарыңызды Уа, үнемді пайдалы жұмсаңыздар адамгершілігімізді ұмытпайық сау болыңыздар сіздерді жақсы көремін